Ұлы Отан соғысы жылдарында Самарқанд кентінде, яғни болашақ Теміртау қаласында ешқай жерде аты жарияланбаған құпия зауыттың салынуы жүргізіліп жатты. Ол құжаттарда ешқай жерде жарияланбаған және де тек оның номері 727 завод деп аталатын ғана атауы болды. Завод құрылысы Самарқанд кентіне Армениядан келген инженерлер жүргізді. Және де сол кезіндегі жабдықтардың бір бөлігі Холокостың қайғылы символына айналған Освенцим қаласындағы химиялық заводтан жеткізілді. Айта кету керек, завод құрылысына неміс және де Жапоннан түскен әскери тұтқындар жұмысқа тартылды. 1943 жылы 727 завод алғашқы өнімді, яғни кальций карбидін шығарды. Соғыстан кейінгі жылдарда бұл кәсіпорын синтетикалық каучук заводы ретінде белгілі болды. Ол кальций карбиді мен синтетикалық каучукты ғана емес, сонымен қатар тұтынуға тауарларын да шығара бастады. Олардың ішінде тазартқыштар, су сабындар, тіпті жағажайға киетін аяқ киім де болды. Бүгінгі күнде синтетикалық каучук заводының орнын басқан марганец кенін өндірумен, кальций карбиді және ферромарганец өндірумен айналысатын Теміртау электрометаллургиялық комбинаты орналасады. Биыл кәсіпорын өзінің 80 жылдық мерейтойын атап өтеді.